Assalomu alaykum. Suvga talas. Bolajakta bolatın ülkün adamzattık dengeydegi soğustun bastalu nüktesi boluu mümkün. Suvga talastan bastalatın soğus bolajakta Orta Aziyadagı barlık elder menen Kıtaydın ortasındagı nömürü birinci kaktıgıs boluu әбден ықтимал. Себебі Орта Азиядағы су қайнарының денін Қытай ұстап отыр. Кезінде Абылай бабамыз айтқан, судың басын алмасаң, су менікі демегін деп айтты деп аталарымыз аңыз ететін. Сол бабаларымыздың сөзі дәл келді. Бүгінде Ертістің басы Қытайдан басталып, Шығыс Қазақстанды қазақ жерін кесіп өтіп Ресей арқылы солтүстігімізді мұхитқа құяды. Ал біздің Балқашымызға құйылып отырған Іле өзені текес болып қазақ жерінен басталғанменен Іле болып Қытайдың территориясынан үлкейіп кеп біздің осы Қорғас шекарасының ар жақ бер жағынан Жаркенттен яғни Алматы облысынан Қазақстанға қайта келеді. Бірақ Іле өзенінің ең бір сулы шұрайлы тұсы тағы да Қытайдың қолында. Ертісті бүріп, бүрімшінің қасындағы қарамайлы дейтін мұнайлы қалаға суды бұрып алды. Сөйтіп, атам заманнан осы кем дегенде Қытай компартиясы келгенге дейін кәдімгі жыңғылды қағыр жер болған сол жусанды даланы Қытайлар келгеннен кейін тас-талқан қылып, экологиясын ойрандап, әсіресе мал кезінде Темір қортамыз, болат қорты 15 жылда Англияны басып, 20 жылда Америкадан озамыз деген сол есер соқ жоспарлары менен қарамай үрімші және Жоңғарияның тұтас экологиясын бұтшыт қылған Қытай енді Ертіс өзені арқылы сол жерді қайтадан жасылдандырып жатыр. Ол арада үлкен жерасты су базасын жасақтады және қаланың өзін сумен айналдырып қоршап шықты. Қарамайдың мұнайын сорып болған Қытай енді қарамайды кәдімгі аграрлық қалаға айналдырмақшы. Енді осы судың шайқасы Орта Азияда түптің түбінде дау туады. Себебі тәжік жерін тағы да Қытай алып жатыр. Бадахшанның біразын алып қойды. Енді Қырғыздың тауының сулы, яғни Орта Азияға су беретін жақтарын біразын Қытай еншілеп үлгірді деген ақпарат бар. Ал сол судың басы қайда екендігін жаңағы жан баласы бара бермейтін, бірақ таудағы ең су ресурстары, қар ресурстары жатқан жерді Қытайлардың Орта Азиядан ептеп ала бастауының өзі олардың алдағы 20 жылдық, 50 жылдық үлкен жоспарының бірі. Судан болатын соғыс міне көз алдымызда. Көп адам ойлайды. Үнді мен Қытайдың ортасындағы соғыстың суға не қатысы деп. Географияны сәл ғана, шамал ғана білетін адам қазақша айтқанда жағрапияны, жоғрапияны, ағылшынша айтқанда географияны білетін адам үнді мен Қытайдың ортасында дау болып тұрған сол Ладақ регионы айналып келгенде ол Тибет. 1950 жылдарға дейін ол Тибет өз алдына мемлекет болды. Оның басшысы Далай Лама болды. Осы Қазақстанда ертеректе орыс тілді Фейсбукте сол Далай Ламаның неше түрлі сөздері тұрды. Сол Далай Ламаның жаңағы философиялық Абдрахман мен сөйлейді. Дәрі ме? Естік па? А, жақсы. Сол Далай Ламаның неше түрлі философиялық сөздерін жаңағы елдер осыдан бәленбай жыл бұрын осы Фейсбукте бөлісіп отыр. Беріңші алдым отырамын. Отырасың ба? Жақсы. Енді қара. Енді әңгімемізді жалғастыра берейік сіздер. Мына жігіттерге назар аудармай ақ қойыңыздар. Ақыры тыныш отырмағасын алдық отырғыздайық деп. Тыныш отырамыз, иә? Келісім бойынша, иә? Ал енді осы Тибеттегі соғыс үнді мен Қытайдың суға таласы соғысы. Тибетте мен болдым. Ол Тибет енді кешегі біздің Асан Қайғы бабамыздың барып қайтқан жері. Ел жұрттың бәрі бұл Тибет десе қазақпен соңдай бір
arası alıs kavim ekende böyle. Çok onda yemiz. O Tibet olsa biz benim bir çakımdığı, bir sabahtaslığı barı kalır. Onu hem de zettöğde arğaray kalımdığı kalır. Tibet'te biz siyahtı malçı kalık, köşpendi kalık. Yani onların juasındığı, ana lama dini deyken, ay, iki yorum tınış oturalımız, ya? Lama dini deyken dinnin, onlarga jana ömürde sen kır, dendip ketken zügi son çalık, onlar adette, mına jerde jatkan, jürüp jatkan kumırsqanı da, jandik atalını da öldürmek, tepte balıktın özünü aulap jemeydi öyle. Onlar sonday din. Onlar degen dinnin özü, menin bir bilgemde bir neşe ağımdarga bölünöt, bırak kalay bolmasın, bul kalıp öte juas, öte momun, öte beyvas, jäne sol dinge äbden berilgen sonday taŋgajayıp kalık. Енді олардың бийін көрсең, ол тибеттердің билеген бийін көрсең, мына біз білетін үндінің бийі, біз білетін мына жалпы түрік текті, парсы текті, тағы басқандау шоршаң-шоршаң бий, оның бәрі далада қалады. Тибеттердің бийі өздері теңіздің деңгейінен 4000 метр биікте жасағандығынан, өзге өркениеттен оқшауландығы жасағандығынан қатынастың соңындай оларға баратын қолайсыздығынан да болса керек, олар әлемде жоқ таңғажайып бір үлгісін жаратқан. Олардың бейінде көбінеки белден төмен аяқты ойнақтату сол таңғажайып. Және олардың бейіндегі бір таңғажайып ерекшеліктер, бұғанға дейін біз білетін жаңағы неше түрлі бейдің үлгілері болады ғой. Мысалы, әр халықтың көріп жүрміз. Осы Еуразия материгіндегі қаншама халықтың бейін көріп жүрміз. Олардың бәрінде бірінен біріне ауысқан бір компоненттер мен бір компоненттер бірін-бірі бір құрамдары қайталаған сондай бір тұстар болса, Тибетте ол елден ерек, бүкіл адамзаттан таңғажайып бөлек бей үлгілері бар. Киімдер де солай. Өздерінің өркениеттері де солай. Бұл Тибет жалпы Қытайдан мүлде бөлек халық. Және олардың діни наным сенімдерінің дінге берілген фанаттықтарын оны түсіндіру қиын. Және олардың діни нанымы үндінің ұстанған діни нанымен келмейді. Олар Буддың лама дін тармағын ұстайды. Оны Монғолияның монғолдары және Қытайдағы монғолдар және сол Тибеттің халқы ұстанады. Және олардың діни нанымдары да таңғажайып наным. Енді Бабырдың ертеректе кітабын оқығанбыз. Ол енді шамасы бір 10-15 жыл ма әлі қазір есім ала алмай отырмын. Ол кітапта қолымда жоқ. Бабырдың сол кітабын оқығандар болса, білем, Тибетке Бабыр барған. Бабырды білесіздер, өзімізде мына Тәж Махалды салдырған. Солар сонда Тибетті жаулап алады. Сонда олар айтады: "Сендер мына діндерің дұрыс емес. Біздің дінді түзіп отырайық, е? Е, түзіп отырамыз ба? Келістік пе? Е? Сендер мына ақиқат, хақ дінді ұстаныңдар" дейді. "Хақ дінін ұстаныңдар" дейді. Сонымен олар айтады: "Егер сендердікі дәлелді болса, біз енейік сендердің дінін ұстанайық" дейді. Сонымен бұлар айтады, Құдайдың жіберген елшілерін, жаңа елші жібермеген қауым жоқтығын айтады. Е, олар бізге де елші келді дейді. Онда қалай дейді? Біздің осы дініміз сол елшінің діні дейді. Сосын олар айтады, ең соңғы елшіні жіберді. Ол жаңағы адам Ата Ахмет, Мұхаммед болды. Жаңа Мұхаммед Мұстафа, саллаллаху алейхи уассалам, осылай да осылай. Онда сендер оның өңін айтыңдар дейді. Олар айтады, тибеттерге айтады, сендердің жаңағы олардың да дінді айтқан екен. Бір заман келеді, сонда Құдайдың ең соңғы жіберетін елшісі келеді. Сол ең соңғы жіберетін елші келгенде, сендер қазіргі мына ұстанған барлық ұстанымдарыңды тастап, соның жаңа ұстанған жолына жүресіңдер, оңға дейін осы діннен айнымайсыңдар деп айтқан. Ал енді ол елші қашан келеді десе, ол әлі келген жоқ, оған бәленбай, мөлшермен бәленбай жыл бар, қашан келетінін айтқан жоқ. Қашан келетінін айтқан жоқ. Ендіше соның өңін айтыңдар дейді ғой. Сөйтсе өңі айтқанда сол жаңа сахабалар суреттеген пайғамбарымыздың өңіне келеді екен деп жазады Бабыр жарықтық. Енді бұл туралы жаңағы сол Тибет жақтағы мұсылмандарда өзі көбірек әңгіме айтылады. Тибетте, Тибет жақта өзі 2-3 түрлі мұсылман бар. Енді ақыры біраз жер шалдық қой, мың бір сапар дегенде өміріміздің біразын біз осы заманда Джиханге сапаршы болып өткізіп жібердік міне. Сол сапаршы болып мына дүниеге қырықбайлар келгесін ғана сапарды тоқтаттық қой. Сол сапарымызды көргенімізден де айта кетейік. Әл қисса деп бастайды екен ғой баяғыда ақсақалдарымыз.
Tibet'te Müslümanların birinci tobu Dungandar kadimgi. Bırak ol Dungandardın deni kezinde Çıngıs Khan'ın kezinde solarga koyup ketken özümüzün türü bir türkü tuğustarımızdın. Keyin olar Kıtay'dan katın ala ala sol Kıtay katındarının tilinde söylüp ketken. Yani Kıtay katındarının tilinde söylüp ketken және Kıtay şeşelerinin tilinde söylüyün bırak ata babasının hak dinin ustap kalgan Müslüman bağırlarımız. Екіншісі, ол жерде осы баяғыда мен Қытайдың Тибетке ең жақын бір қаласы бар, жаңағы Чыңду дейтін қала бар. Чунчин Чыңду арасы 2 сағат. Сол Чыңду қаласында мен қала ласқаны таба алмай, әбден ашығып бір кеткен кезім болды. Жаңағы халал деп өтірік ашып қояды, оны мен жемеймін. Бәрі өтіріктен халал деп қояды жаңағы. Содан жаңағы бір құрттай асқанаға кіріп қалам. Сөйсем жаңағы жігіт сәлем бердім. Құрттай асқана қалал деп сыртына жазып қойған. Мұсылмансың ба десем, әлхамдулилла дейді. Мен қытайша сұрап тұрмын ғой енді. Оның бәрі мың бір сапарда жазған мен. Сонда да есім алып айта кетейін енді. Есімде қалған шала жерін. Содан калимачи дедім. Калиманы сақ еткізіп айтады. Ал енді калиманы айттың. Енді қай сүре білесің айтшы десем, қай сүрені айтады. Fatiha ihlaslardan başlaşı dedim. Al ciberdi. Elhamdülillahi Rabbil alemin de başlaganda o bizdin makamımız, bizdin kirağatımız dalada kat kaldı. Altan kaldım. Ana kedim gibi men bala gündeki atalarımın bir oturbalı baksakalda kirağat ben birinden giyin bir okup жаңа Kur'an'da жаңағы жат ететін. Тура сол қирағат. Аңтан қалдым. Түріне қараса менді қара сұр көз деген қысық. Жаңа қара сұр, божбан қара сұр. Түрінде бір жаңағы мына дүнгендердің өңі, немесе басқа мұсылман халықтардың өңі жоқ. Кәдімгі сұрттай әптен күнге күйіп жаңағы ультра күлгін сәулеге күйіп жаңағы сүртті. Жерде өскен халықтардың беті қарайып кетеді ғой. Қарамағанда мына табиғи өз жаратылысы қара емес, ана ультракүлгін сәулеге күйген қара басқаша болады. Ол мына альпинистерде болады ондай терілер сөйтіп кетеді. Балам ей. Сондай. Сол кімсің деймін ғой. Мұсылманмын деді жаңа алхамды. Мен түнгенмін дейді. Жоқ, сен түнгенге келмейсің. Мен түнгенді танимын. Мен жер жүзінің қанша мұсылманын білемін. Мен өзі сондай бір қатты ұстанатын адаммын. Халал емес тамақтан өлләхи, аштан өлсем өлем, апталап су ішіп жаңағы дән дақылды, бидайды суға қайнатып жеп, күрішті суға қайнатып жеп, ет жемей жүріп кеткен, айлап ет жемей жүрген кездерім болды. Халал тамақ жоқ таппасам. Десем, күледі, сен қайдан білдің? Сен басқаша адам, сен бір нәсілің басқа. Айт енді әңгімелесек, соны тамақта бұйырдық. Ол енді мені бір жет әкесін көргендей болып, ол да мәз болды. Сен де таңға жайып мұсылмансың дейді. Бізде қанша адам келді мұсылман, көреді де тамағын іше береді, арабың да, неше түрлі басқа, қаншама парсың да. Ал сен кәлима айтқызып, кәлимамен қоймай, жаңағы Құран сүресін айтқызып, тексердің сен де бір таңға жайып мұсылмансың деп екеміз күлдік. Содан әгі жерде қарының ашқан жайына қалып екеміз кеттік тарихқа. Сөйсе ол Тибет екен. Тибет екен. Біздің назарымызда осы уақытқа дейін ол Тибет деген халық кәдімгі тап-таза буддист және тап-таза буддистің ішіндегі берілген соның ішіндегі ең жаңағы дінді қатты ұстанатын лама тармағы. Сөйсе мен Тибетпін дейді. Ол қалай мұсылмансың? Содан ішкі жақтан бір кезде әйел шықты. Әйелі кәдімгі көзі осы қазақтардың бір үлбіреген мына біздің батыс жақтағы мына Оралдың Ақтаудың қазақтарының бір беттері сүйрек болып бір көздері қара болып домалақ болып келеді ғой сондай ол мына десем бұл әйелім туынған дейді соны айттым бұл да түнген болғанда да бір ғаны біздің түріктің ғаны десем иә оны өздері айтады дейді сондай малшы көшпенді түрік болған ата бабалар кейін өстіп жаңағы өстіп тілдерін ұмытып өстіп дүнген деген болған мына ішкі жақтағы ана дүнгендермен бір емеспіз деп өздері айтады деп соны неше түрлі әңгіме кетті жарайды оны кейін айтамыз сөйтіп
Kızık bolganda sen kaytıp Müslüman boldun desem. Osunday jağağı Mabufang degen katta düngönden çıkan general bolgan Ma Junyong Mabufang onu mına Kıtay'da kazaklarda katta kırgındağanın Kaşkar'da katta kırgındağanına baylanıstı köp adamlar onu tarihte öte atışulu dep bilet. Sol Mabufang kezinde sol Çinkay'da Tibet'te jaulap durgan kezinde söl jerdegi Bilen Baymın Tibet'ten jas jigitin askerlik kalat, keyin onun bärin medrese oqıtıp, söytip dinge engistedi. Bizde düngön degen sözdün özün dinge engen dep aytadı go, kazak degen aksakallar. Söytip jaña Tibet'ten jastar dinge enip, odan düngönün kızdarın alıp, sonmen olar jaña tilderi Tibet, türleri Tibet, bırak özleri Müslüman bolup kalıptı. Olar özlerin jaña Bılaygı Kıtay tildi, düngönün tili Kıtay tili koy. Düngön degenimiz dini Müslüman Kıtay tilinde söyleydin. Müslümanın dininde Kıtay'dan tilinde söyleydin kalın. Solar, misal düngönün tili Kıtay tili. Köp adam oylaydı, onlar bir bölükşe kalın. Çok, onların tili Kıtay tili. Onların Müslümanın dinin ustanadı, Kıtay'dan tilin koldanadı. Yendi karanız. Osu жаңағы заңқұйларды, жаңағыларды олар заңқұй дейді екен. Заң деген сөз Қытай тілінде тіл деген сөз, а жаңа Тибет деген сөз заң деген сөз. Тибет деген сөз құй деген дүнген деген сөз. Заңқұй деген сөз Тибет дүнген деген сөз. Біз сол заңқұй деген қалымбыз деді. Бұл бір әңгіме. Енді үшіншісі осы Тибетте үшінші бір мұсылмандар жасайды. Үшінші бір мұсылмандар жасайтыны оларды кашмирліктер дейді. Олар енді таза үнділік бір сипаттарын сақтап қалған кашмирліктер дейді. Олар да жаңағы Тибеттің тілінде біледі, Қытайдың тілінде біледі, яғни дүнгөнің тілінде біледі, бірақ дінді мықты ұстайды. Бұл кашмирліктер қалай деген кезде сол бір ертеректе кашмирде қырғын болып анау-мынау аштық па апат па өздері неше түрлі айтады. Сол былай Тибет асып келген, соныменен қалған. Сосын ары қарай Тибеттен қыз алған, оны дінге енгізген, одан бала туғызған, дүнгеннен қыз алған, Қытайдан қыз алған. Енді Қытай жоқ, жасыра жоқ, Қытай Тибетте жоқ. Өз жерде Қытай жасамайды. Ол Тибетте қазір Қытайдың бәрі компартия мәжбүрлеп апарған әскерилер және мәжбүрлеп апарған үкіметтік қызметкерлер, коммунистер. Былай Тибетте жасайтын Қытай жоқ, атымен жоқ. Және сауда үшін барған Қытайлар. Сөйтіп Тибет үш түрлі мұсылман бар. Жаңағы енді Бабырдың кітабын ертеректе оқып едім, соны ұмытыңқырап қалыппын. Ертеректе оқығам, сол Бабырдың кітабының өзінде жаңағы Тибеттер сөйтіп айтады. Бізге үстіп соңғы Құдайдың жіберген елшісі келгенге дейін бұл дүндерінен қайқымалдар деген. Сонда Бабырлар айтады, ой бұл соңғы пайғамбардың келгенінің өзінен міне мың жылдан асып кетті. Сендер енді едіңдер, осындай да осындай әңгімелер сенбейді, жоқ былай да былай. Сонымен енді ақиқат көзбен жетесіңдер деп олар қайтыпты, жауламай қайтыпты деп жазылады. Енді Бабырдың ол кітабын мен оқыған кезде, ай, тиме, тиме, тимеңдер, ай. Мына штативтен алыс тұрыңдар, жігіттер жарай ма? Келістік, ә? Болды ма? Жоқ, әлі болған жоқ. Бабырдың енді ол кітабын мен ертерек оқыған кезде басқа тілде оқыдым. Білесіздер, Қытайда сүзгі бар, фильтр бар, кітаптарға сензура бар, керек десең жаңағы тарихи кітаптарды өзгертіп тастайды. Сонымен ненің шын, ненің коммунистердің фильтрінен өткендігін білмей басын қатады. Сондықтан Бабырдың кітабын мүмкін болатын болса, осы советтік фильтрге ілінбеген, Қытайдың коммунистердің фильтріне ілінбеген түп нұсқасын оқитын бір заман болса ғой. Жалпы Тибет туралы сөйтіп бір жазған есімде. Бұл енді менің Тибет туралы айтатыным. Тағы Тибет туралы тағы бір айтатыным бар. Мына қазақтардың ішінде де осы бізде бір кісілер болады. Мына Тибеттің әніне таңырқайды. Мен өзім. Мына Чинзан Гауян деген ән бар. Мен соны сәлден кейін интернеттен тауып алып, осы Фейсбуктың астына, дәл қазір Фейсбукте сөйлеп отырмын ғой, соның астына салам. Ол әнді тыңдаған адамның енді тебіренбеуі мүмкін емес. Ал Тибеттің әнінің жаңағы әуезділігі Пауэрбанк әкеш мынау бітіп жатыр. Пауэрбанкпен үшін жалғас мынау бітіп жатыр. Әуезділігі жаңа қазақтардың бір
әндері болады ғой, кең далаға көсілді, бір дауысты бір емін-еркін жіберіп, бір далалық, далада, кең далада жасаған халықтардың әні болады ғой. Бұл әндер бірі қазақта бар, бірі мұңғылдарда бар. Енді осы қазақ пен мұңғылдың әнінен де таңға жайып, олардың әнінен де үлгісі басқалау, әуезі басқалау, диапазонның кеңдігі басқалау, ана шарықтатып бір төбеден төбеге, төбеден төбеге шарықтатып, шалқытып, жаға әсерлетіп, әуендетіп бір жіберетін үні басқалау болып келетін бұл әуен Тибетте бар. Жаңа бұл енді Қытай тілінде бұл әнді негізі Тибеттің әні, қытайлар аударып айтқан Чинзангау ән деген. Және тағы бірнеше әндер бар. Оның ырғағын енді мойындайсың. Ырғағына мойындайсың, бірақ ол әндер кезінде коммунистер сол Тибеттің әндерінің ырғақтарын пайдаланып, мына Мао Цзэдунда Тибетті жаулап алған Қытай компартиясының бірінші хатшысы Мао Цзэдунды жырлауға арнаған әндер бар. Бірақ енді әуенді мойындайсың. Және қазақтың жанына, жүрегіне сондай бір жақын. Анау біздің бір әндеріміз болады ғой, кең далаға арнап айтқан бір созып айтатын әндер бар ғой. Мен енді өзім әнге бейім емеспін. Жастау күнімізде жаңағы жақсы көріп қалған қыз қырқынымызға арнап отырыстарда бір екі ән айтқан деген одан бері қанша жыл болды. Енді басқаша мен сол әнді міне қазір сіздерге осы тікелей эфирім аяқтағаннан кейін салам. Басқаша. Енді тура ол әнді айтқан кезде жаңағы Тибеттің жайлаулары елестейді ғой. Енді Тибеттің жайлауларын мойындайсың енді. Мойындайсың. Әсіресе бұл Тибеттің жерінде қазір қытайлар екіге бөліп қойды. Бірі Шизан деп, яғни Тибет автономиялы провинциясы деп қойды. Екіншісін Чинхай провинциясы деп, оны кәдімгі автономиясыз провинция қойды. Сол Чинхай провинциясы біздің қазақшаға аударғанда Чин деген сөз көк деген сөз, Хай деген теңіз деген сөз көк күн. Сол Чинхайын кешегі біздің Асан Қайғы бабамыздың бар жел маясынан түскен жері. Қазаққа қоныс болсаң сен боларсың ал деген жер. Асан Қайғы бабамыздың, ай жігіттер келістік е? Асан Қайғы бабамыздың бүкіл қазақ жерін батыстан шығысқа жел маясына мініп, желде есіп жүріп, қазаққа қой үстіне боз торғай жұмыртқалаған бір жер дамсағанын бәріміз білеміз. Соның барлығы бала күнден құлаққа жаттанды боп өскен мысалы. Қазіргі мына жер жәннат Жетісудың шығыста ең шұрайлы, ең керемет, ең әдемі мына қазір Қытай жерінде қалып қалды. Міне, оны Асан Қайғы. Көп ел ойлайды, жер жәннат Жетісу осы Алматы облысында көрек. Мына Қытайда қалған Іле Қазақ автономиялы облысының жеріменен мына қазіргі біздің Жетісу деп жүрген Алматы регионын екеуін салыстыра алмайсың. Ана Іле Қазақ автономиялы облысы ол Іле өзенінің басы ол 100 есе сұлу, 100 есе әдебі жайлаулар, 100 есе керемет, ол күнес, текес, ол нарат жайлауы, нылқының жайлаулары, ол жер жүзіндегі жұмақ, жәннат ол. Ол Швейцария далада қалады. Швейцарияға да бардық қой, ол бір ол ана біздің жаңағы бар жүрген сол нараттың, текестің, жаңағы қанастың жайлауына барып, кәдімгі өздерінің шошақ төбел шіркеулерін салып, ауылдарын, қыстақтарын тұрғызып қойған басқа түгі жоқ. Сондай ол. Енді сол жер жәннат Жетісу елені көрген кезде жаңағы қадам сайын бір арық, қатын семіз ер арық деп айтыпты деп сол елетін қазақтары айтады. Ол не? Ол қадам сайын бір арық, яғни аттам сайын арық, өзен болады, өстен болады, ауыл шаруашылыққа пайдалы жер, қатыны семіз ер арық деген ері енді жер егумен айналысады, қатыны үйде болады жаңағы. Егіншінің қатыны енді көп мал ұстамайды, қазақта енді әйелдер мал сауып анау мынау болады ғой енді. Малшының әйелі тынымы жоқ жаңағы сүтті пісіреді, іркіт қылады, құрт жасайды. Ой, ары қарай енді сол құрт ірімшіктің өзі бір кәдімгі өндіріс. Ауыл шаруашылықты халықтарда ол басқашалау болады. Енді мына Алтайды көрген кезде әттең жаңағы жазың қысың Алтай қысы екен, тағы сондай бір әдемі сөздер бар, ұмытып отырмын. Мына жаңағы сауырдың жайлауын көрген аттың сауырына сийсең ала кетер едім деген жері, біздің мына менің туған жерім Жоңғарды көрген кезде жаңағы төсегінен түңілген
yerler jortar jol eken, töz tabanı türülgön narlar jortar jol eken деп айтыпты биздин жоңгарда, жоңгарыя. Сондай көп керемет сөздөрү бар. Энди биз казыр унутуп отурмуз. Сонда сол Асан Кайгы бабамыздын барып риза болуп, жаңагы канагаттанып, өмүрүндө жаңагы көңүлү толуп казакка жаңагы кой үстүнө боз торгой жумурткалайтын эң жайлы конус жер уюк сен боларсың деп токтаган жери сол көккө казыркы Тибеттин жеринде. Ол кешеги Асан Кайгы бабамыздын жел маясын токтоткан жер. Оны кытайлар Чинхай Ху деп алды, Чинхай көккөл деп алды. Сол энди ол Чинхайда көккөлдү көрсөң энди ол бир жаннат. Энди Асан Кайгы бабамыз не кып осындай жаңагы не казыркы биздин осы Алматыдан кем дегенде эсептегенде шығысқа қарай жүрсең енді кем дегенде 3000-3500 километр және теңіздің деңгейінен 3000 да метр биіктік бізден 3000-3500 километр алыс сол Тибет үстіртін жер шарындағы ең биік жерді неге таңдады деп мен сол бала күнімде осаңыздарды естіп өстік қой аталарымыздан ол кісілердің жаңағы бір сырты деген әбден жұмаланған сыртын жаңағы көнмен қаптаған кітаптар болушы. Сол кітаптарына қарап ара тұра бір кісілер келгенде жасырып беріп артынан тығып сөйтетін мәдениет зордан көрсінің әбден тепкісін көрген кісілер қорқат. Ол кезде жаңа Азаттық радиосының өзін тығып отырып көрпенің астына тығып отырып тыңдайтын заман ғой ол. Ал енді сол заманда жаңағы Тибетті неге таңдады, көккөлді неге Асан Кайгы бабамыз Асан Сәбитұлы, енді қазақтар Асан Кайгы деп атап кеткен неге таңдады десең, ол анау-мынау шапқыншылықтар бармайтын жер екен. Сонда Асан Кайгы бабамыздың кезінде мына жақтан көккөз өріс, орыс өрісін кеңітіп ол келе жатты. Қатыннан болған патшасы өзі сары көзі көк былшылдаған сөзі көп орыс келе жатыр өзінен басқа қан жоқтай қымыз ішіп терлейсің деп жаңа қазақтың хандарына сын айтатын кезі. Енді Асан Кайгы сол заманда енді Аппасия болды деп айтпайды, бірақ батыл айтатын, бетін айтатын нағыз шыншыл сол замандағы былайша айтқанда не дейміз енді сенат дейміз ба кеңесші дейміз ба сондай адам болды. Енді қазір болса 174-ші баппен сотталып кететін адам ғой Асан Кайгының өзі. Бірақ бағына жарай сол заманда туылып қапты, бірақ қайғыдан қан жұтып құсаланып сол нармаясына мініп бүкіл қазаққа қоныс болатын жер үйіздеп енді марқұм кетті бұл өмірден. Құдай тағала ол кісіні өзінің жәннатының жер үйіне Фердауси жәннаттарына енгізер иншалла. Ал сол Асан Кайгы неге аңсады десек, бұл сол Тибетің мына жақта Қытай, мына жақта орысының бара алмайтын сол заманның көзімен айтқанда Қытайдың өзі өкпесі шыдамайды Тибетке баруға. Қазіргі Тибеттегі саудагер қытайларың мәжбүрмен тұр. Қытай оның бүкіл айына субсидия төлейді. Ол әрі өзінің бір құрттай дүкенін ашып отырса да мемлекеттен алатын субсидиясы сомдық. Бүкіл әскерилер, үкіметтік қызметкерлер, коммунистер, комсомолдар болып басқа былайғы Қытайдың халқы жоқ. Соны осы малдың ығында жүретін жаңағы судың тұмығын шөптің сонысын қуып жүріп өмір сүретін осы көшпенді қазаққа осы жер қоныс болады деп ойлаған екен ол. Бұл бір география. Екіншісі, ол Асан Кайгы бабам жайден жай Тибетке бармаған болса керек. Себебі ертенің ертесінде осы Тибет жаққа біздің қазақтан кеткен қауымдар, тайпалар болған екен дейді. Оған дәлел жаңағы мен айтқан Тибеттің әні аңыратып тұрып, жаңа кең далаға қаратып тұрып, толқынды атып тұра, бірінен бірін асырып, бірінен бірін асырып тұрып, ол Тибеттің әнін естігенде, сен Тибетті, қазақты, мұңғылды бір әкенің үш баласы сияқты сезінесің. Әрине, олар қазір діні бөлек болып қалды. Бірақ ерте заманда Құдай тағала оларға жіберген елшін бізге де жіберіп, мүмкін бәріміз сол Құдайдың бір елшісінің құрамында болған шығармыз. Солардың нанымен жүрген шығармыз. Себебі Құдайдың өзі жер жүзіне елші жібермеген қауым жоқ деп айтады ғой Құранның өзінде. Енді оның хақиқатын бір Алла біледі. Ол туралы бізде нақтылы дәлел, дерек, жазба ештеңе болмағандықтан айтпаймыз. Оны ғалымдарға қалдырдық. Сол Тибетте
Сол біздің көшкінді тайпалардың болғанына бір дәлел жаңағы олардың әні, екіншісі түрі, үшіншісі көшкінді өмірі, төртіншісі жаңа Бабырдың дерегі, бесінші бір дерек бар. Ол Сақия Мони Сақ тайпасыдікі дейді. Сақ тайпасы. Олар сол Сақия Монидің дініне сенеді, Сақия Монидің. Бұл да дерек. Енді бір дерек. Ол ертеректегі дерек. Осы Тибетте болған деген тайпа болды дейді. Ана, нені беріп жүрші маған телефонда. Солардың Тибетте өзі 4-5 тайпа бар екенде, сол 4-5 тайпаның біреуісі осы өзіміздің қазақтың тайпалары болды дейді. Солар бара-бара Тибет болып кетті дейді. Қазір мен сіздерге 1 минут үнсіздік, ішінде сіздерге бірдеңені күтіп жүріп, қойып жүрген қазір 1 минут. Сөйлеп жатып есіме кеп қалды да, сөйлеп жатып есіме кеп қалды да жаңағы. Мұнан алдын ала жаңа сіздерге қарап тұрып айтқанымда басқаша болады. Мынау қазір 1 минут. Бір минут бір деректі іздеп жатырмыз, деп жатырмын. Іздеп жатырмын. Так, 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 так. Әттегіне. Жарайды оны, болды. Басқа бір кезде айтармын, есіме түсін. Кенде іздей қалып едім бір деректі. Айыпқа бұрмаңыздар, 1-2 минут уақыттарыңызды алып қойдым. Менің лексиям алдын ала бір дайындалмай, өсті бір сөйлегім келеді, шабыт өзі лықсып. Кегенде сөйлеп жіберем. Енді ол деректерде айтуынша, жаңа тауып алғанда бұл туралы арнайы тоқталып, жаңа соны жеткізген адам, жазған адам, авторы, оны сол авторға айтып берген адам, сол оқиған толық мен баяндап беремін, дәлелді болсын деп. Негізі сол Тибеттің құрамында болған деген қауым болыпты. Болған деген қауым сол Тибеттердің ішіне сіңіп кетті. Бұл бір. Екінші бірі, мына бәріміз білеміз, қазақтар мына Қытай коммунистерімен қырғын соғысып, Оспан Батыр сол Тибеттің жерінде, Тибеттер жасайтын жерде қолға түседі. Сатқындар сатады, жаңағы коммунистер өлім етеді, ары қарайғы қазақ қорғап қалады, сонымен олар Тибет асады. Осы қырғын барысында Тибет пен қазақ та талай соғысты. Ол туралы бір деректі айта кетейін сіздерге. Ол да ашсам енді, ол да бір біздің мына зерттеушілерге не болсын. Мына Гансу газеті деген газет бар. Гансу провинциясы. Сол Гансу газетінде соның 30-шы, 40-шы, тіпті 49-шы жылға дейінгі газеттерінде қазақ бандылар, қазақ тонаушылары, қазақ бандиттері деп айтатын атақты сөз түркесі бар. Қазақ дегенде сол Гансу өлкесі, мына жаңа Чинхай өлкесі, Гансу өлкесі, бәрі бір Гансуде отырақтылау, тау жатағанда болады, көбінеке дұңғандар жасайды, биіктеу жерде Тибет жасайды. Сонда қазақтар жаңа сөздердің халқына қырғидай деген, өзі аш жалаңаш босқан халық, сонымен өздерінің тұрғылықты халқы да қынадай қырған,
kırılgan, birin biri kırgan jağanı. Bas, bulaş etkanda, el bosqan elde bir başçı bolmay tur koy. Bir tutas, kel söz jürüp, aman saqtap, atın jılqısın berip, onsız da olan atın jılqısın, kümüs atabzelderin tibetinde düngönünde tonap aldı, kızların tonap aldı. Sonda bir ustarga bir kızların berip ketkenin aydı. Sol kibetinde düngönünde kuramında, sol gözde bosqan kazaktın talay kızı jılabı. Onu 1001 saparda da jazdı. Tipti 1001 saparda mağan bir jigitte dalil berdi. Sol Tibetke barıp, Hindistan'a barıp, Hindistan'ın kadimgi mana oypatında jasaytın bir qavmının çet aldın çetinde oynap jürgen qızın atımen atına öngörüp alıp ketip, odan jağağı ara qaray Hindistan'dan ara elinen adasıp qalıp, sol jağağı Hindistan'dan bulaşa aytqanda alıp qaşqan qızı menen üylenip, sodan gelgen kazaklar var. Kıtay'da kazaklar içinde çeşeleri, əjeleri, Hindistan'ın ündü kızları boğan kazaklar var. Ol tural da derekler var. Endi bir kezinde Pekin'de oqqan kız tural bizge bir derek 1001 saparda jazgan minen sapar boğandan keyin. Onda Hindistan'dan gelgen bir kız özü kazakka öngü keled deyip, sol kazaklarga kumar deyip, sodan kazaklar surap ne bol sen dese, menin əjem kazak et deyip aytat deyip. Sonda Hindistan'na kazirgi Türkiye'ye bosqan kazaklardan sonda sol Hindistan'a da sol bir uus bidai gama, bir uus kürşkeme berip ketken kızlar sol əjesi, sol ündü, sodan jağağı, menin əjem, jağağı kazak edi, sol Kıtay'a barsan, kazaklarda taap dep aytıp edi dep aytadı. Onun da arxivin izdesek taup alamız, 1001 sapardın eski tolk nuskasında bar. Endi jağağı əngime sudan çıkıp ketti, özü etnografiya bolıp ketti me, jağağı əngime qayta kelek, aytqa bermaqızlar, şalqıp şarıqtap. Biraz dünyaya getip kaldık. Mına Tibet ve Kıtay'ın ortasındağı soğuz, jay soğuz emes. Ol soğuz erten bizden basımızda bolat. Bırak Kuday saxtasın. Onga deyin bizge bir keremet kösüm, diplomat, sonday bir əlemdik jağdayda bizge timde, sonday bir uaqtı, başlığı, orayı gelgen el bol. Mına sudun basın ortazaya kalıplarına kolay demesin. Mine en nulu, en sulu, en şuraylı degen mine jet suda men jasadım qoy mine karantinning kezinde 2 ay mine Almaty oblysında aulda boldum. Kadimgi tanqoray bildirgen ektim, bälen baytıp jemis ağaşın ektim. Kadimgi 17 yıl 20 yıl bolıptı qolma ketpen kürek ustamaganıma. Kadimgi ağalaqqan boqqapın. En bayağıda bolmasa biz sol maldıñda eginniñde şarbasın istep bala günde akemiz qulças istep. Bökül jağağı özümüzdüñ ürün butağımızdıñ en soñğısıñ çöbin jiyip bolıp küzde mektepke kelgende qap qara negirdiñ ar jaq ber jağında bolıp keledimiz. Şaşty biraq taqırlap alıp tastaydı akemiz. Özümüzdüñ jumısı emes, tuus tuğanıñ jumısına. Sonda basqa men sıyaqtı jağağı joğarğı lavazımdı kişiniñ balaları ol o kezde äppäq alaqan bolıp bilyard oynap jağağı jüretin olar. Neşe türlü oyındardı oynap. Jared men ne aytıp kettim jağ Tibet. Сол жер жаннаты жетсу мен 2 ай карантин кезде жерде болмай, су жок бизде. Суга кыргын. Экстик жерге шарбалар суу таппайды. Кыргын. Үлөстүрүү де жок, тартип те жок. Ким күчтү сол алат, кимдин көкөсү бар сол алат. Ауылдагы ана үйүндөгү үйүндөгү агородко, бакшага суу таппайды. Жер жаннаты жетсуда сондай. Ал эми сен бир 10 гектар жер ала койсоң, сол бәленбай гектар жер ана суу тимейди. Мен суу ала алмайм деп канчама адам жаңағы жерді жалғаладым деді. Міне, сол жерлер арам чөп өсіп тұр. Егес айтады дейді, суды шешіп, өзің шешесің. Е, былтырғалар егін екті, бұршақ екті, бірақ суды шеше алмады дейді. Сондықтан жаңағы келісім шартқа отырады екен, суды алып берсең деп, мына көбінде Қытайдан келген қазақтар, суды шеше алатын жерде де, сонда су жетпейді. Су түбі ерте Орта Азияда Kıtay'dan bolğan su talası bolat. Mana Kırgızdıñ suunıñ bärin Kıtay tübi alıp koyadı. Kazir de biraz suunı alıp koydı. Endi Kırgız temir jolını surap jatır. Baska suunı alıp jatır. Tübi. Endi jaraydı osı sudan bastalğan äñgime suumen ayaqtayık. Tibet pen Ündü ol ekeu dindes kalıptar. Anıgında aşığın aytqanda Ündü Lama Butta dinin kabıldatta artan Ündü dini degen Hindi dinine ketip kaldı. Hindi dinine. Al jalpı Tibet'te Kıtay jaulap aldı. Dalai Lama'nı aldadı. Köp adamdar oylaydı. Mına Gongkongdegi bir el eki jüye, bir memleket eki tüzüm Deng Xiaoping'in tapkırlığı dep. Jo, Kıtaydıñ alayaktığı. Ondai alayaktıkta Mao Zedong degen alayak
кәрі шайтан сол жаңа кәрі шайтан дейді ме, киімді шайтан сол тапқырлаған. Тибетті әскер кіргізуден бұрын біз сендердің дініңе құрмет етеміз, сен сол Тибеттің тірі, олардан Далай Ламаны құдай деп таныды. Құдайдың тірі сұлбасы деп біледі Далай Ламаны. Сен тірі құдай болып жүре бер, қытай тілінде хофо дейді, өздерінің Тибет тілінде бірдеңе дейді шығар. Сен сол хофо болып жүре бер, тірі құдай болып. Сенің жаңа басшылығыңа, әкімшілігің ештеңеге тимейді, байлығыңда бәрі сеніңдікі болып қала береді деп Маузидан алдап, былайша айтқанда федерацияға ел боламыз. Сен өзің тек, сен тек бізге бағынсаң болды, біз сенің халқыңа кіргізбейміз, сенің халқың өзінің жаңағы малшылық өмірін сүре береді деп бәрін уәде беріп тұрып, Далай Ламаны өлтірмек болғанда сезіп, Далай қашады. Далайдың қашуы да ол өзінің 1 грамм Қытайдың суын ішпейді, Пекинге жиналысқа барады. Бірде бір жаңа тамағын жемейді. Өзінің арнаулы қарулы күзеті болады. Қытайдың күзетшісі, сен егер мені мойындасаң, мен сенің күзетің маған жоламасын дейді. Өстіп бейне шетелдің басшылары бірмен бір кезіккендей болып, Пекинде отырып Қытайдың коммунистерімен келіссөз жүргізіп. Сол кезде Қытайлар Далай Ламаның бір қасиетін байқайды. Бала көрсе, сәби көрсе басын сипайды екен. Ол оның діни нанымы ма, дәстүрі ма сондай. Сөйтеді де бір сәби баланы, жетім баланы алып келеді. Оның басына ана шашы тіп тік бала екен де, жаңа тік тұр. Соның шашыне жаңағы ең улы затты жағады. Сонда Далай ана улы затты сипағанда қолына у өтіп өледі дейді. Осыны жаңа Далайды тірі құдай деп сенетін діни нанымы бар бір Қытай Далайға айтады. Сен ана баланың басын сипама, басқа баланы сипасаң да дейді. Сөйтіп Далай түбі Қытай мені өлтіреді екен деп, соның мыңдаған адамын алып Үндістанға барып, жаңағы босқын өкіметін құрады. Үндістан мен Қытайдың ортасындағы дау қайшылық содан шықты. Дә суға келдік. Су мына Тибет жер бетінің жотасы, жер шарының жотасы, жер шарының төбесі. Бүкіл су Тибетте. Бүкіл су Тибет. Сол Тибеттен асқан, аққан су төменде Үндіге барады. Үнді арқылы Үнді мұхитына құятын өзендер бар. Үлкен дұсақты. Енді соның басына Қытайдың бәленбай жаңағы 100 үлкенді кішілі гидроэлектр станция құрып тастады, су электр станция. Тоспаларды бұрып тастады. Енді Үндістан үлкен қауы бастында тұр. Сол тоспаның кез келген, әсіресе орта үлкенін Қытай жарып жіберді, бітті. Үндістанның етегінде бәлен бай миллион халық балық болып кетеді. Сонымен бұл суларды пайдаланайық деді. Үндістан Қытайға, Қытай елемеді. Бұл суларға гидроэлектр станцияны тең ақша шығарып, тең пайдаланайық деді. Бұның бүкіл су менің жеріме келеді. Судың басында сен тұрсың, аяғында мен тұрмын. Халықаралық заң бойынша бұл өзеннің аяғына дейін сен дегіліктенесің, басын мен дегіліктен алам. Бүкіл осы жаңағы Тибеттен басталып, Қытай қарамағында Тибеттен басталып, Үндістанға баратын өзенді екеуміз тең басқарайық, ақпаратты тең алайық. Қытай мойындамайды. Сөйтіп Үндістанның қаншама талабына, мына Үнді жеріндегі суға дейін сен гидроэлектр станция сал деді. Анасы гидроэлектр станция тең пайдаланайық деді, бар Қытай мойындамайды. Сөйтіп жүздеген су электр станцияны салып алып отыр, оның электрін Үндіге де бермейді. Ең сұмдығын айтайық, ол су электр станциялары кез келген уақытта Қытай коммунистері жарып жіберген кезде Үндінің бәленбай миллион халқы кетеді. Ал енді Үндістанда қазір өндіріс өркендеді. Мынау қазіргі Үндістан 90 жылдарда Қытай сияқты бүкіл Қытайдан жаңағы зауыттарын алып қашқан батыстың инвесторлары қазір Үндістанға бар 15 гектар жерді тегін алып зауыттарды салып жатыр. Сол Үндістан қазір электрге мұқтаж. Енді қазір Қытай мен Екортодағы соғыста, кешегі соғыста Қытайдың қару жарағы мына батыс ақпаратында шуланып тұр. Кәдімгі кәдімгі сойыл бар ғой, мынау баламның садағы ғой, мына кәдімгі сойыл бар ғой, сойыл, соның басына кәдімгі ағаш сойылдың басына кәдімгі шеге қадаған ғой, шеге қадаған және оны кәдімгі тікенек сымдарменен ораған, кәдімгі жоспарлы түрде жасаған. Күндіз қақтығыс болған екі ортада жұдырықпен жаңағы таспен ағашпен, кеште Қытайлар келгенде сол басында шегесі бар жаңағы жыртқыш сым темірлерді ораған сойылдармен келіп бір ұрғанда бір үндінің басын ұрып талдырып отырған ғой. Бәленбай үндіні жаңағы сол жердегі өзенге лақтырған, қия жартастан лақтырып өлтірген, мәйіті табылмаған үнді тағы көп. Сөйтіп міне су ресурстарына үнді мен Қытайдың ортасындағы талас, Тибет ортаға кіріскен діни талас,
ортадағы тарихи талас кезінде үндінің басшысы Нехру менен жаңа Маузидонның ортасындағы Оңтүстік Азияға деген лидерлікке талас кезінде Совет одағы Үндістанды қорғап тұрған кезде Нехрудың пайдаланып Маузидонның Советпен жаман болып тұрған кезінде 62-ші жылы ол жерде болған талас екеуі сәп жерде империялардың пиғылы бар. Империялардың. Себебі Маузидон сол кезде Үндістанға соғысты неге ашты? Маузидонның соғысты ашуы ол екі соғысты да Маузидон өзінің мемлекеттің ішіндегі ішкі саяси қайшылығына халықтың назарын басқаға аудару үшін көршілес елдерін құрбандыққа шалып жүр. Қытай коммунистерінде бұл ежелдің ежелінен бар дәстүр. Мысалы, Қытай компартиясы алғаш билікке келген 49-шы жылы араға 2 жыл өтпей жаңа Кәріс түбегінде соғыс болды. Сонда Кореяға Қытай бар 500 мың әскерін өлтірді. Компартияның 500 мың ерікті әскері өлді. Сонда Маузидон не үшін 500 мың әскерді қынадай қырып Кәріс түбегіндегі қазіргі Корея оңтүстік солтүстік Корея деп екіге бөлініп отыр. Соған Маузидон неге 500 мың әскердің өліміне қарамастан салып жүр? Дәл сол кезде Қытай компартиясының билігінде Лю Шаучи бастаған, Пэн Дэхуай бастаған, Чэн И бастаған, Е Джанин бастаған, жаңағы Лю Бочун бастаған, Дэн Сяопин бастаған, Не Жунжин бастаған Қытайдағы барлығы кезінде қолы қанға малынған әскери генералдар билікке деген талас туындай бастады. Сол кезде Маузидон ойлады, Кореяда жаңағы мынау кім Ким Ир Чинді, яғни қазақша айтқанда Ким Ир Чинді, қытайша Джин Жи Чин дейді, соны мынау кәдімгі Корея Республикасы болып тұрғанда бір бандит Ким Ир Чин деген шықты да коммунизмді орнатамыз, социализмді орнатамыз деп солтүстік Кореяда бір бөлек ел қылды ғой міне. Соғыс, қырғын болды, бір Корея екіге бөлінді. Оның артында Сталин тұр. Сол заманда Маузидон Сталинменен жаңағы жақсы, бүкіл Маудың әскерін, қару-жарағын Сталин берген. Сөйтіп 500 мың Қытайды Сталинге жағу үшін, жақсаптану үшін құрбандыққа шығарды. Бір Сталиннің жаңағы ана жаңағы өзімен жаңағы тетелес болып отырған тепе-тең түсетін кез келген уақытта кез келгенін Сталин қолдап жіберсе Қытайдың басшысы болып кетеді. Солардың алдын алу үшін Маузидон міне мен сені қолдап сенің проектің, сенің жобаң үшін 500 мың Қытайды құрбандыққа шалдым деді. Содан Кәріс соғысына Қытайлар ерікті армияны енгізді. Қытайша Чжэньчжун дейді, соны енгізді. Тибет те де сондай болды. Тибет кезінде Хрущев пен Маудың әбден бөліскен кезі, сол кезде жаңағы дүниежүзі социалистік, социалистік коммунистік лагердің басшысы Хрущев Мау оны мойындағысы келмейді. Сол кезде Қытайдың да ішкі жағында Совет одағына арқа сүйейтін бір кландар болғанда соғысты пайдаланып бүкіл халықтың алдындағы лидерлік образын қалыптастыру үшін Үндістанға соғыс ашты. Вьетнам кезінде де Дэн Сяопин сондай болды. Қараптан қарап Вьетнамның халқын қырып тастады. Себебі ол кезде Вьетнамның бүкіл әскері Совет одағының қолдауында. Бүкіл қару-жарақты Совет одағы берді. Тіпті қолға Қытайдың әскерлері қолға түсірген жаңа Совет одағының лейтенанттарының ішінде кәдімгі азияттар болды. Олар мен ойлаймын сол қазақтар, кәрістер, қырғыздар болған болуы мүмкін. Вьетнам соғысына сонда азияттарды салған Совет одағы. Ал неге Дэн Сяопин Ханойға дейін жаулап кіріп Вьетнамды қайтадан шықты. Вьетнамды тасталқан қылды. Бұл жерде Совет одағына қарсы Америкаға жағу үшін Американың жаңағы қолдауына ие болу үшін және сол кезде Дэн Сяопин не бәрі Қытайдың жаңағы орынбасар төрағасы, орынбасар премьер-министр, жаңа әскери істер комитет бүкіл билік басқада. Бүкіл билік басқада. Дэн Сяопин тек әскери билікті алып отыр. Сөйтті де өзінің лидерлік қазіргіде бүкіл әскери, саяси, партия үш құқықты қолына алған, үш құқықты тек қана бір адам қолына шоғырландырған билікті алу үшін Американың көмегіне сүйенді және бүкіл Қытай халқының алдындағы саяси имидж, саяси образ қалыптастыру үшін Вьетнамды құрбандыққа шалып жүрді. Сөйтіп міне Қытай тарихында Кореяны құрбандыққа шалу, Тибетті құрбандыққа шалу, Вьетнамды құрбандыққа шалу дейтін Қытай компартиясы билікке келгеннен кейінгі үш соғыс болды дүниеде. Енді осыдан дәлел, қазірде Си Цзиньпинге мына Америкамен болған сауда соғысындағы жеңілісіне байланысты,
Amerika'ga төлөп жаткан төлөмдөрүнө байланышты, коронавирустан бүкүл бизнес куруп, Кытайда азыр калык ачалагачтыкта өмүр сүрүп жатыр. Байланышты Кытайдын ички элитасында барган сайын нааразылык туруп турат. Типти оган далил Кытайдын премьер-министр Ли Кычан өткөндө калык курултайында биз байбыз, бакыттыбыз деп өтүрүк бөсүп жаткан Кытайдын бүкүл улуттук медиасына карамастан 600 миллион Кытай калкы небары 50 000 теңгелик айлык табыска карап отур деди. Бүкүл Си Цзиньпиндин бетинен бир койгон мен тең. Бүкүл аны, бүкүл мемлекеттик медианы бир жолда премьер-министр териштеп тастады. Осындай кайшылык кактыгыс кезинде бүкүл калктын назарын Үндүстан менен болгон согушка аударып, согушту, канды кол согушту баштап, мейли ошол жерде 1 миллион Кытай кырлама, 2 миллион Кытай кырлама, ал жанагы Си Цзиньпин үчүн маңызды эмес, өзүнүн лидерлик образын калыпташтырууга тырышады. Энди бир тагы бир нерсе. Үндістан оңай шағылатын жаңғақ емес. Оның да 1,5 миллиард халқы бар, оның да атомы бар, оның да жаңағы советтік қару бар, оның да ұрдап жырдап әйтеу бір болмасаң ұқсап бақ деген неше түрлі ракеталары бар. Ал ендіше Қытай жаңағы билікті бүкіл халықтың наразылығын басқа аударып, өзінің қарсыластарының басын шаптырып, лидерлік образын қалыптастыру үшін Кәріске соғыс ашқан, Вьетнамға соғыс ашқан, Үндістанға соғыс ашқан Қытай компартиясының дәстүрі бойынша, енді тағы Үндістанға соғыс аша ма? Қазіргі Үндістан не құрудың замандағыдай кедей Үндістан емес. Қазіргі Үндістан атомы бар Үндістан, бай Үндістан. Енді не істейді? Енді тұяқ серпер шамасы жоқ. Тұяқ серпуге шамасы жоқ. Өзінен өзі іріп шіріген, барлық адамын, барлық мәнсаптысын парамен сатып алуға болатын бір елді құрбандыққа шалуы мүмкін. Ол ел кім болуы мүмкін? Және ол елде соғысқа бір сылтау керек. Ол үшін бір ішкі қақтығыс болды. Бір этникалық қауымдарменен сол елдің негізгі халқының ортасында от жақтырады. Ол отты кім тудырады? Қытайдың жерде диаспоралары тудырады. Ол диаспоралар, мен Қытай диаспорасымын деп от тудырмайды. Олар өтірік ұлтшыл, өтірік мемлекетшіл болады. Аа, мынау не, мынау не сұмдық деп байбаламдағы іш болады. Сөйтеді де отты жағып жібереді, оттың артын Қытай іліп алып кетеді. Вьетнамда да Қытай диаспоралары әңгіме тудырды. Вьетнамның Қытай диаспоралары тудырған әңгіменің артын Қытай коммунистерінің Вьетнамға басып кіруі жалғастырды. Менің айтқаным тарих. Біз бақсы емеспіз, бәлгер емеспіз, құмалақшы емеспіз. Карташпаймыз, жұлдыз қарамаймыз. Ғайыпты болжамаймыз. Мен тек тарихты айтушымын. Тарих үнемі қайталанады. Сау болыңыздар, құрметпен Серік Жанбіләшұлы.